көрермен, бұл айтарым бар жобасы. Бұл жобада әртүрлі тағдыр, әртүрлі оқиға айтылады. Бүгінгі менің қонағым, болмысы нәзік болса да тағдырдың қаталдығына төтеп беріп, қиындығына сынбаған, көпке үлгі боларлықтай жан Болар Досанова. Қош келдіңіз, Болар ханым. Енді бірінші кезекте өзіңізді алғыс айтқым келеді, өзіңізге студияға келіп, сұхбат беруге келіскеніңізге көп рахмет. Енді бірінші кезекте өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Сәлематсыздар ма? Мен де өте қуанып қалдым. Осындай студияға шақырып жатыр деген соң. Шетпе ауданы, Маңғыстау Шетпе ауданының тұрғынымын. Досанова Болар. 27 жылдан бері тұрам сол жерде. Сол жердің нанын жеп, сол жердің әр жұмыстың салаларында жұмыс жасап, өзімді ойлаймын, әр адамға үлгі болатындай салаларда жұмыс жасап жүрдім. Бірінші жаңағы адам ештеңеден ұялмау керек дейді ғой, жаңағы жұмыс жасағанда. Бірінші жер тазалаушы болдым. Содан кейін магазинде сатушы болдым. Одан жаңағы жұмыссыздықтың несінен повар болдым. Аспазшы болдым. Сол аспазшыдан мені бағалап жаңағы бастықтарымыз 3 күннің ішінде кәдімгідей тез жылдамдылық адаммен жұмыс жасаудың несін көрген соң нәтижелерінде аспазшының жаңағы қасындағы кәдімгі повар болып жұмыс жасадым. Маған өте ұнады. Әр адамға ас дейді ғой, ер адамның да, жұмысшының да қандай болса да, соны кәдімгідей күліп, ойнап, беріп, солардың жұмыс жасап жатқанын бағалап, үйдегі бөлек, жүздегі бөлек дейді ғой. Сол сияқты сол кісілер шаршамай, тоқ болып жүрсе, мен де солардың көңіл күйіне қарап тоқ болатын едім. Сол сияқты охранникте болдым, содан лаборант болдым, голодовщикте болдым, жаңағы қоймашы дейді ғой. Сол өмірдегі әр неден жаңағы үлгі алып жүрдім. Маған өзіме кәдімгі сабақ болды. Бұл бір жағынан адам деген мына өмірге келген соң өзінің жаңағы жолы болады екен, тағдыры болады екен. Ол бірінші Алланың қалауымен, ол өзіңнің шынымен келгенде өзіңнің қалауың болмайды. Алла қай уақытта да Алла жан қолдайды. Сол сияқты адам, мен ойлаймын, байлықта емес, ақшада емес, адамның ішкі дүние мейірімінде. Жүрегің ақ болса, өзіңе жақсы адамдар жолығады екен. Болды, арасында жақсы адам көп кездесе бермейді ғой, жаман адамдар арасында болды. Көп оқиғалар болды, өзіме кәдімгідей сабақ болды. Бұл адамды қателеспей, сабақ болмай адам түзелмейді дейді ғой. Осы қателескеннің өзі бір сабақ адамға. Қателесу керек екен. Сонда ғана адам біліп жүреді. Қателеспесең, оны білмейсің, түсінбейсің. Жан дүниең оны түсінбейді. Мысалы айтады ғой, сау адам мен ауру адамның жаны бөлек. Ол адам мені түсінбейді, қанша айтсам да. Сол адам сол күйге түскенде ғана түсінеді. Мен ойлайтын едім бұрын, тіс ауырады, бас ауырады деген қалай екен деп. Жас кезімізден енді менің нағашы атам жаңағы не болған екен, ұста болған екен. Бұрын ұрыста темір жолдың шегелері дейді ғой, соларды соққан жаңағы мықты қылып. Жаңағы қамшы, жаңағы не дейді? Темірден. Темірден жаңағы нелерде, қылыштарды да, сондайларды да мықты болсын деп соққан екен ғой. Сонда сол кісінің құрттай да болса, осы несау деп ойлаймын. Дарығаны. Мына біздің заманымызда енді лицей болды ғой ол уақытта. Мен 9-дан бітірдім. Медсестра болғым келді негізінде. Әкем екеуміздің, көбіне әкем екеуміздің жаңағы неміз бір болды. Сыйластығымыз ба, әкем мен қыздың жаңағы несі жақындығы ма, әкем сонша жақсы көргені ма. Сонда өз әжемде жаңағы моншақтардан, жаңағы бұрында деген сандықтарға жаңағы не тіккізеді, жаңағы жапқыштарын, моншақтайтын едік сол уақыттарда. Мына камзолдардың бәрін, бешпеттердің бәрін моншақтататын еді. Содан ба
қолымызға құртай болса да дарып, ол уақыттарда біз деген жас болсақ та үлкен адамның жаңағы ай қойшы демейтін едік. Алатын едік, сіміріп алатын едік. Ол ертең керек болады екен деп ойлағанда емес, ол өзімізге алдымыздағы. Сосын ойлаймын, мектептегіде жаңа еңбек сабағы болатын еді, ол уақытта 2 сабақ болатын еді. Сол апайымызда әр уақытта өзіңізді жақсы көріп біліңіз, өзіңізге үйренсеңіз, сосын басқаға да үлгі болып, біреуге сыйлық жасасаңыз да керек болады деп. Сол сияқты айтып отырмын ғой, жолда мына жол өмірдің бәрін таныстырады, бәрі болады деген сол сияқты. Енді арбаға отыруыңызға қандай жағдай себеп болды? Қалай тап болдыңыз бұл жағдайға? Енді ойлаймын, қиындықтарды көп көрдім. Содан деп ойлаймын. Көп қиындық болды. Ажырасқаннан кейін 6 бала мойнымда болды. Менің арманым осы балдарым болашағы жақсы болсын. Жаман адамдан да жақсы адам туылады екен деп айтқым келеді. Ажырасқанда ол әр заттың орнымен жаңағы тектен тек емес. Менде ата-енем болды, бәрі де болды, бірақ сондай бір қиын кезең өтті. Сол кездегі стресстен де ойлаймын. Яғни ешқандай апат болған жоқ, иә? Апат болған жоқ. Сол жұмыста жүргенде қол аяғым жасамай қалып, сол Қазпеццементте жұмыс жасадым. Негізі шетпе халқым менің аманатым кәдімгідей маған деген күш берді. Мен сол жерде қанша жемісті болып еңбек жасасам да, адамға жақсы ниетпен деп ойлаймын. Әлге шейін сол менің ұжымдастарым көмегім береді, қолдайды. Кешеге дейін Дариға апа осындай жарыс ұйымдастырып едік. Біз 2 тоқты оттық, сізге біреуін сыйлайын деп едік деп. Соның өзі міне менің алдымнан шығып атқан барлығы өзімнің жақсылықтарым. Мен ойлаймын, мен өзім қағидан жақсы адам болып келдің ба, жақсы адам болып кету керек. Мен сол уақыттағы жаңа директорымыз орыс болса да, жаңа вертолетті алдыртып, сондай жүгіріп жүрген адамдарды көрдім, пенделерді көрдім. Соған қарап, мына мен өзім жатқан кезде қиындау болды енді. Главный осы отбасыма қиын болды. Балдарым кішкентайлау болды, бірақ сонда да жігерлік, балдарыма өте қуанам осындай балдарымның барына. Ешқандай мұңаймай, сынбай, менімен қатар күресіп келді. Кішкентай болса да, менімен бірге күресіп келді. Сол сияқты бұлардың өмірін паш етуім керек болды. Бұлардың өмірлері менің абыройым қолымда болғанмен Алланың бір қолында ғой, бірақ сонда да мен бұл әрбіреуінің елі болады дегендей, ертең маған келеді сөз дегендей. Сол сияқты сол қағида, сол тұруым керек, қалайда осы күресуім керек. Мен қалайда жақсы адам болып туылдым ба, жақсы адам болып кетіп, маған сол уақытта жатқанымда келіп көмектескен әр жанның өзіне танымасам да, мен ол уақытта есімді білмей атсам да, сол кісілерге қатар мына сыйлап жүрем. Ұмытпайсыз. Ұмытпаймын. Бір адамға жақсылығым жасаған, сол адамға барсын дегім келеді. Айтады ғой, жаңа сауап маған жасаған, мен де қайтарам. Соны осындай жақсылықтарымен қайтарғым келді. Соған осы дамып, өз-өзімді үйден отырып тіге беретін едім. Содан бір келіншек келіп, Бибігүл деген сіңліміз. Апа, бұл болмайды, сіз қалайда үлгі тұтатында, шығуыңыз керек. Мені әртүрлі жаңағы не шықты ғой, фирмалар қазіргі жаңағы мынаны ішсең жақсы болады, ананы ішсең де соған ел тігіп, енді адам болған соң жақсы болып кету үшін іше бересің ғой. Сөйтіп жүргенде жаңа біреу мен алып баратырды, жаңа көрсетейін деп, міне жақсы болып кетті деп, әлі жақсы болып кеткен ештеңем жоқ. Жаңағы алданат дегенге да, енді жаңағы кісінің да несін не қылмай баратырым көңілімді. Сонда сол кезде жоқ, ондай болған жоқ, өйтіп алдамаңыз деп та. Сол сияқты. Қанша жаста арбаға отырдыңыз? 40 жасымда отырдым.
Сонда 40-қа толмай отырған шығармын сол кезде 40. жалпы тігінмен оған дейін де айналыстыңыз, иә? Айтып отырма, кішкентай кезімде, бала кезімдегі, сол кезде лицейге оқитын кезімде жаңа медсестраға түсе алмай қалдық. Ол кезде пара алатын болды ғой. Ол кезде біздің әке-шешеміз кәдімгідей 7 сағаттық жұмыс жасап жүрді. Ол уақытта лишний жаңағы артық ақша жинай алмайды ғой, болмайды жинауға сол уақыттарда. Қараңыз, сол уақыттағы замандағы ақшаның жаңағы үнемдеуі, адамның өзінің көп ақша келмеуінің өзі қоғамдықтың да мына несі бар екен деп ойлаймын да. Ықпалы. Ықпалы. Мына қазір жекеменшік көп болып кеткен соң санасыз болып кетті мына не. Қайырымсыз болып кетті. Мына көп болған сайын жаңа несі білінбей қалған сияқты да. Қайтып айтсам, пайдасы да. Мына ақша деген главный рөлдағы қазір ақша ғой мысалы да. Ол уақытта да ақша. Шынымен қараңыз, міне, мен оқуға түсу үшін пара беру керек. Ол лишний ақшамыз жоқ. Біз шешем негізі 12-сін туған екен. Соның ішінде 6 қыз болып қалдық. Жаңа қыз бауырым бар еді, ол да 37 жасында кетіп. Соны 82-де мамам бар. Анаңыз әлі тірі, иә? Шүкір. Ол да өзінің қажарлығымен, шүкір, аяғымен жүріп, өзі енді үлкен кісі болған соң денсаулығына қарлық қанша дегенмен. Тігін тігуді сол 40 жаста кейін бастадыңыз, иә, нақты? Ол сол уақытта айтайын деген колледжге түскенде, лицейге. Киномеханикқа түстім. Басқа оқу болмады. Неде болса осыны оқи берейін, кейін көрерміз. Ол уақытта киномеханик, қолмен аппараттарды. Сол уақытта мен үздік кәдімгі қызыл жаңағы диплом алайын деп тұрдым. Сол уақытта мені, жаңа қазір куратор дейді ғой, сол кураторым керек адам болды. Мынау қыз бала, біз бұның қызыл диплом бергенде бұған ертең келешекте одан қайта мына кройка шитья деген жаңағы тігіншілік мамандыққа 3 айға оқытатынға қалайық деді. Мына қызыл дипломнан гөрі мынау керек болады деп. Сол 3 айдың ішінде жаңағы қарбалас жаңа оқып жүріп, ондай жоқ қой енді мысалы. Сондайға қараңыз, сондайға дейін мені жолымды ашып бергенді. Сол тігіншілігін жаңа 3 ай кройка шитьяға оқып, сол жерде тез-тез жаңағы тез болды да, сол уақытта адамның өмірінің как будто маған жаңа сабақ, ертең керек міне деген сияқты. Сол сияқты ана болдық, келін болдық. Ол жерде де сол жаңағы таңертең мезгіл ерте тұру, сиыр сау, сол қора тазалау. Мен келін екенмін, мен кішкене енді жастай барған соң қанша дегенмен не боласың ғой, бірақ сіңісіп кеттім. Үлкен кісілері болды ма, жаңағы маған қызық болды, солардың тамағы. Айтып отырмын ғой, жаңағы поварлықта жаңағы немді де сол келін болған кезде әртүрлі тамақтарды пісіріп, жаңағы ата енемнің алдынан жаңағы жақсы келін болу емес, адам өзінің қадамының, өзінің болашағының өзінің қолында міне. Ол өзің ұмтылу болу керек. Ерте тұрып, сол ата ененің алғысын алып, сәлем беріп, көршілеріміз болды, керемет. Жаңа тандырға нан пісіріп атқанда, менің наныма жаңағы не болды. Жерік болған сияқты да, үлкен кісі болса да. Саған енем қызғанып тұратын еді. Мен айтам, кең болсаң, кем болмайсың деген бар деп жаңа өлең айтып тұрам сол уақытта. Сонда мен төркініме айтайын дегенім 18 жасымда тиіп, 19-20 жасымда келдім. Жаңа төркініме неше жылдан кейін. Ол уақытта жаңағы бірінші бала болды ау, жаңағы анандай деген болған жоқ. Сол жерде өзіміздің көршілерімізбен бесік жаңағы шілдеханасын сондай жасайтын еді. Сау көсі сол уақыттарда жаңа сондай бұндай қазіргі тойдай үлкен той болмайды, тек үйде шағын үлкен кісілермен бата алып сөйтетін едік. Даже баламды піштіргенде де молда келіп, кәдімгідей наркозсыз пішіп, өзінің демін салып, жаңағындай отырғызып, жоқ, ата-анасы қасында отыру керек деп, жаңа бізді отырғызып, сондайға қадам бастырып, жаңа өзіміздің бойымызға сондай керемет нелер сіңдірді да. Ойлаймын, ол уақыттағы не дұрыс екен ау деп та. Қазір енді көбі уколмен, жаңа немен жасап жатыр ғой. Негізі табиғи жаңағы молдалар сол уақыттағы жаңағы батасын беріп, соның бата бергеннің өзі бір бөлек. Мысалы, сол уақыттарда ораза болады үйде.
қарай көп адамдар жаңа тәраба оқиды үйде. Сол мен ойлаймын, сол кезде атам айтатын еді көбіне, жаңа атаммен де мал базарға барамыз. Мен соны таң қалам қазір, осы қыздарыма, балдарыма айтамын да. Жас болсам да, сол мен атам ертіп кетеді да, мал базарға барып, мал сатып, сөйтіп келеміз. Сонда үстімнен жаңа малдың иісі шығып тұр деп, жаңа ойламаймын да, білмеймін, көп боянбаймын да ол уақыттарда. Мысалы да, қазіргі мысалы жастар боянуға, жаңағы неге ұмтылып кетіп жатыр ғой. Бірақ ол уақыттар менде ондай не болған жоқ, білмеймін. Болар апа, байқап отырсам, жастай кезіңізден әмбебап болған екенсіз, бәрін істедім деп айтып жатсыз ғой. Енді арбаға отырғаннан кейін тігін тігуді қолға алып, ары қарай айналдырып алып кетуге не себеп болды? Қандай күш әсер етті сізге? Сол осы ең қиындық кез, сол жаңа ауырғандағы кезім ғой, болмаса қиындықты сол уақытта ойыма тек осы балдарымның ертең біреудің үйіне барғанда осындай әке шешең осындай ма деп айтпасын, осылар да мен сияқты бата алып, осындай ерінбей кәдімгі оларды анаға дайындап, мысалды қыз баланы. Бәрі қыздарым тамағын кішкентай уақыттан бәрін істеп үйренген. Айтайын дегенім, мені осы сол емге қазір үкіметтің де несі бар ғой, сонда да қосымша қаражат керек, ақша. Сол ақшаның кішкене біреуге мен алақанымды жай алмаған екенмін. Мен акиматқа барып, маған осындай керек, маған үй керек, маған мынау жетпей жатыр деп мен айта алмайды екенмін. Өзімнің қолымнан келіп тұрған зат болған соң, неге мен жасамасқа. Сөйтіп 2022-де сол жаңағы жиналатын болып, осы шеберлер болып, жан-жақтың, осы қазақтың нақыштағы несін көтеріп атқан уақыт болды. Енді оның алдында да бар шығар, бірақ үйде отырған соң, біз ауданда болған соң көп естімейміз ғой енді. Көп қалаға келмейміз, арасында бір шаруамен келмесек. Сол сияқты айтайын дегенім, 2022-де сол осындай бұйымдар шығаруға сізді шақырып жатыр, келіңіз деп. Содан дайындалдым, мана заттарымды тігіп. Кішкентай машинам болды, балам айттым, сол машина алып осы мен не қылайыншы деп. Айналысайыншы, мен отырғанда пайда жоқ. Мен отыра алмайтын едім үйде. Жаңағы жүре алмасам да, жаңағы балдарыма бүйтіп мынаны істе, мынаны сүй. Ер бала болса да тамағын істеп же. Мен болмай қалған күнде қандай болады депті. Қандай неге түседі. Әйтеуір біреудің қолына қарап қалмасын. Көп көріп жүрдім ғой, айтып жүрдім ғой, жаңағы ақырана болдым, сол уақыттарда жас балдар келіп, ауырып қалып, соларға укол салып, мана қарап, анасы ретінде сияқты. Әйел адам емес жалғыз. Басқа да адам болып келген соң, басқа адамға да көмектескен жақсы болады, үлгі болады. Ол айтпау керек, ой, істей алмаймын, ол қайтеді. Қазір көп сондай бір кішкене адамгершіліктердің несі кетіп баратқан. Сол уақыттың өзінде де, әй, бүйтпейік, әй, сөйтейік, мынаны бүйтейік деп, сондай болып жүретін едім. Ер адаммен де, әйел адаммен де. Мен көп ұрса алмайды екенмін. Жаңағы, маған сол уақытта жаңағы грек айтқандай, адаммен еш уақытта ұрыспа, Дариға, ұялта біл деп. Сол сияқты, мен сол ешкіммен ұрыспаймын, ұялта білем. Мен айтайын дегенім, ешкім ұрыспай, ұялта біл дегеннің өзі әдемі қылып, сол адамға сыйлық сыйлап, жақсы қарым-қатынаста болу. Сондай болу керек екен адам. Енді жаңа өз сөзіңіз айтып жатсыз, Дариға деп. Дариға есімі қайдан шықты? Дариға деп, менің анам ер балаға кішкене нелеу болып, ер балдар шетінеп кете берген соң, қыз балалы болған соң көбірек, сосын документке кетіп баратқанда, енемен жаңағы келіннің арасындағы, енді өзіме ойлап отырмын да, енесінен жасырып, сол уақытта документке мені болар деп ырымдап кеткен екен мамам. Азан шақырған әжем аты Дариға деп кеткен екен. Содан мен айтып отырмын, осы неше жасыма дейін келгенше тіпті өзім атымды естімеппін. Бірде сол 2006-да ағам қайтыс болғанда, Болар Оразбаевна деп айқайлап жатыр. Менің папам аты,
бірақ мен атым басқа деп өз-өзімді сол уақытқа дейін өзімді жаңа не қылмаппын да. Сонда есіме түседі да, кейінгі кезде анашыма сұраймын ғой, енді кішкене ол кісі де үлкендігімен айтып жатыр ғой, сол уақыттағы жаңа несін. Осындай болдық, алдынан оралмайтын едік, енем не айтады, сол болады жаңа. Керемет есімдерге аттарымызды қойып, сол. Сол қазіргі таңда екі есіміңіз бар, Иә, екі есіммен жүрем, сол жаңағы болар деп документтегі сол ауыстырмаппын. Білмеймін, ауыстырып, сол тіпті есіме де келген жоқ. Иә деп жаңағы документ кезінде де тіпті не қылмаппын ғой. Мән бермеппін да. Сонда болар деп. Сол Дариға мен кеттім. Сол Дариға, көбіне Дариға дейді. Болар деген кім деп шығады кейбіреулер. Енді мына неге де өз атымды шығару керек болады. Енді документте болған соң қатар жүреді сол екеуі. Енді естуімше, сіз осындай тігін тігумен айналысып, қаражат жинап, өз еміңізге жаңағы өз қолыңыздан ақша шығарған екенсіз. Оған көмектесуге күш пен мотивацияны қайдан алдыңыз? Айтып отырмын, манағы ауырған кездегі, жаңа маған, мен сол кезде адамдардың түрін білемін да, бірақ атын білмеймін. Маған сол әр әкелген, көмектескен қол бір малды әкеліп тастады ғой. Менің кәдімгі сол уақытта не келді ғой жаңағы. Бір күш келді. Мен не қылып жатырмын? Маған көмектесіп жатыр. Не қылып жатырмын? Мен де тұруым керек. Мына балдардың әр көрген сайын оңай емес болады ғой, енді жатқан адамды тұрғызып дәретке дегендей. Жас балдар болар. Бұншама бейнетімді көрсетіп бұларға деп, өзімнің ішімдегі үлей-дүлейімнің Алла тағаланың арқасымен тек Алламен ғана отырдым жаңа. Алла жан не істесем болар екен деп. Қазір көбі, Құдайдың өзі сақтасын, Алланы көп не қылмайды да адамдар. Жаңағы. Ұмытып кетті. Ұмытып кетіп жатыр да. Негізі Алла, бірінші Алла деп, бісміллә Алла деп бастаса ішінен ол көмектеседі. Жаратқан ем, өзіңді жаратты ма, бұл дүниеге кім жаратты? Сол кісі жаратты, мысалы. Сонымен байланысты болса, кішкене болса да, адам соған қарай не қылса, сенім артса, ол бәрі болады деп ойлаймын. Ол адамның қолынан тек бетіп келе салмайды. Мен арбада отырып, жүгіріп тонаған, мысалы, жығылып баратқанға жүгіріп. Алла, бір Алла. Ол бір жаңағы, орыста да айтады ғой, жаңағы, не деп. Бір сондай таңғажайып, адамнан адам шығуының өзі мысалы да. Соның бәрі Алла жаратып отыр ғой, сол сияқты Алла күш берді деп ойлаймын. Сол жаңағы адамдарға мен қайтаруым керек жақсылығымды. Мен маған береді екен, маған осылай етеді екен деп, енді көріп жатыр ғой, қазір көбі неде мына боянып алып, маған өстіп көмектесіңші деп жатқанда ішім қарным ашиды. Қатты қарным ашиды. Түсінем, менде де қиыншылық болды. Менде жалғыз арбада тігілу емес, тұла бойым жасамай жатқанда, аузыма бүйтіп суымды ала алмай жатқанда да қиыншылықтарында мен тек Алла жаратқанды айтып отырдым. Осыдан бір не қылсам, осыдан бір деп өзімді ұмтылдыру. Жата берсең, жата бересің. Басыла бересің. Содан жаңағы қыздар келіп, көп көмектесіп, жаңағы емге де сол ауылдағы көп айтып отырмын ғой, өзімнің сол отандастарым, ауылдастарым, шетпені мен нан жеген жерім, еш уақытта мен сол шетпені көтермелеу керекпін, мысалы. Сол жерден бір, ол жерден болмаса да, мына қаладан да ашып, мысалы да құрттай бір шағын ғана бір не ашып, жалғыз тігін емес, мынандай мотивация да бергім келеді. Көп адасып жүрген жастарымыз көп, соларға да келіп есігім ашық, келіңіз, сұраңыз. Ақылда емес, адамға адам жол көрсету. Ақыл сұрамай қойыңыз, маған да ақыл жетіспейді, мен Алладан, бірақ мен сол осылай істесем осындай болады. Қазір жастар көп, мысалы кейде жастар автобуста барам, кейде автобуспен жүрем. Көргім келеді адамдардың қандай көп адамдардың мұңы сол көзде белгілі ғой. Осы ақша таршылыққа. Ойлаймын, мен адам өзі бірінші қолынан келетін жасап, ұмтылса, бәрі де болады деп ойлаймын. Ол жаңағы ойлап отқан шығар, жаңа Дарияға тек аузымен айтып тек. Бәріне өзің қолыңмен жеткізесің. Алла тағала бірінші еңбектенсең, бәрі болады. Ерінбей еңбектенсең, бәрі келеді. Еселеп келеді. Ол мына жасаған дүниеңнің өзі, қол өнердің өзі, ол ойлаймын мен үлкен еңбектің нәтижесі өзіңе екі еселеп келеді.
ана сауап қой, көрдіңіз ба, маған жасаған сауап, менде біреуге көмектескеннің өзі, ол ар жағында кетіп жатқан сол қарбалас жаңағы көмек жасау, бір-бірімізге көмектесу. Әр қазағым жаным дегендей бай болайық, деніміз сау болсын, главное. Әумин, айтқаныңыз келсін. Енді қарап тұрсақ, сөмке тігеді екенсіз қолдан. Одан бөлек құрақ көрпе және осындай кішкентай бөпелерге, балаларға ойыншықтар. Сөмке тігу, құрақ көрпе тапсырыс түсе ма сізге? Қай жақтан көбіне тапсырыс түседі? Тұтынушылар бар ма тұрақты? Тұрақты бар, өзімнің осы шетпеде жаңағы айтып отырмын ғой, шеберлер бар бітімізде. Үлкен кісілер де бар, сол жердегі үлкен кісілер де береді. Біз даладан алғанша, осы сенен алайық, дариға құрттай болса да саған үлесіміз көмек. Сен біздің бір қабырғамысыңыз деп, жаңағы бір-бірімізге сондай не береміз. Менен де басқа шебер, күшті, жақсы, еңбек, қызыл еңбек, кәдімгі аналарымыз бар. 70-тен асқан, 70-ке таяп қалған. Сол қазақи нақыштағы киізбен кілем тоқитын апаларымыз бәріміз бір чатымыз бар. Сода кәдімгі керек ақыл нелерімізді аламыз. Көрдіңіз ба? Маған да құрттай жерден не керек болады? Мен қайтем, мен бетейін ба, мен сөйтейін ба дегенде. Айтып отырмын, манағы 22-де құрақ беске барғанымда жаңа мәшін тігіп атқан мәшін бұзылып, қолыммен жаңа тіктім. Ол кезде сол таспақа шығару керек болды. Баланың жаңа 15-те 15 шығу керек. Қалайда? Былай. Былай 15, былай 15 жаңа алып келуге ұмытып кеттім. Былай санды жазасың, сонда бала әрі жастықта жаңағы өзінің суреті. Жаңа таспақада сандар жазылып тұрады. Әрі математиканың жаңағы былай 15 шығады, былай санаса да 15 шығады деген жаңағы несі бар. Шешімі. Шешімі бар. Сол сияқты ана балаға да көзі соған түседі, әрі мына қонақтың да келген жаңағы жастыққа түседі. Құрттай баланың жастық, негізі жастықтан бастадым мен, жастықтарды жаңағы жылқы тігіп, сол құрақпен жаңағы. Ең бірінші көзі балаға түспейді, сонда ана жастыққа түседі деп, жаңағы есеппен сөйттім да. Көз деген бар ғой, тіл көз деген бар. Сол сияқты балаға түспесін, бірінші жастыққа түссін деп, сондай ырыммен жасап сөйтіп едім негізінде. Көбіне тапсырыс тойға түседі, яғни? Сонда жаңа 22-дегі сау болсын Әуес апайымыз жаңағы шебер осы Ақтаудың кәдімгі несі бағалап жаңа немді. Сол кезде мен қуанғаным, менің кәдімгі еңбегім бағаланды. Міне адамның жетістігі деген осы. Сол кезде құрақ фес қаншайымы болдым дегенде кәдімгі сол жердегі жаңағы осы Ақтаудағы, өзендегі басқа жан-жақтағы чаттардан маған үлкен машинка сыйлады сол жерде. Жаңағы бастап сау болсын Айнұр құрдасым бар, сол ауылдағы жаңағы үлес қосқан қыздар, бәрін айтып отыру осы менің инстаграмымда бар, ол апайлардың нелері көмектескен. Маған осы қазақ нақыштағыны қалайда мен қызығып кеткенім осы біздің де қазақтың жаңа Гуджи сияқты ғой, сол сияқты. Әлемдік брендтер. Брендте мына сумкамды әрине жаңа не қылып шығардым өзім. Сол нақыштағы әр жастарға да, үлкен кісілерге де, шағын, бұның үлкен түрі де бар. Тігіп берем, бәрі қолдан жасалған, әрі несі. Керемет. Біреулер жаңағы оңай деп ойлайтын шығар. Енді оңай. Негізі адам бастап кетейін десе оңай болады. Оңай. Жастықта тігем, көрпеде тігем, мынандай ойыншықтарда да тігіп. Дариға апа, енді құрақ көрпені арнайы студияға алып келіпсіз. Гиннес рекордына кірген бір үлкен ауқымды жоба болыпты. 2024 жылы, Биыл болды, 2025 жылы. Сол жайлы айтып беріңізші. Қай жерде өтті, қалай өтті? Алматыға бардық. Мен чатта айтып отырмын ғой, сол 22-ден бері жаңағы жан-жақтағы чаттарға. Менде кәдімгі танымайтын адамдар да бар. Маған кәдімгі корочка берді, мынандай жаңағы барлығы неге көрмеге баруға болады деген звездочка де бар. Оны тағы ұмытып кетіппін.
сол сияқты мына адамның өзінің несіне кең болу керек деген неға байланысты сол чаттарға кіргеннен уже мен ары қарай дамып кеттім. Сонда жаңа өзіміздің маңғыстаулық шеберлер, осы мен 3 жыл қатар болып Гиннес рекордқа еңгізіп жатқан құрақ көрпелер бар еді. Біріншісінде сол кішкене денсаулығыма байланысты қарап отырамын ғой енді. Екіншісінде қатыса алмай қалдым деп жаңағы 2-3 ай бұрын дайындаламын, 22 наурызға фесттер болады, соларға дайындаламын, көрмеге дайындаламын. Бір күнде 10 сумка тігетін едім. Өзім отырсам. Мен осы мына айтайын дегенім мына тігініммен жаңағы өмір сүрем деген жаңағы тыныс алам. Әр ауырған жерімнің, әр тіккен затыма жаңа өзім тамсанып, ауырған, мына дәрі ішкен жақтырмаймын. Сосын мынаны тіккенім жақсы көрем. Осыны біреуін тіксеп, мен ешерім ауырмайды. Уже алға ертеңгі күнді ойлап, ар жағындағы күнді ойлап, соған бір дәрімді аламын, осыған нан аламын деп, соған мақсат қойып, ары қарай ұмтыламын. Содан мына Гиннес рекордқа енгеніміз, мына шиғырақты, қой биыл қатысайын мен, Жанар ханым, бірге құрдаспыз, жүре бер бірге көмектесеміз. Оңай емес қой енді мынандай кісінің Алматы қаласында болды. Алматы қаласында болды. Нұргүл ханым басқарып жаңағы осындай керемет дүниеге мына жастарға әрі өзімнің ұрпағыма құртайда үлесім қалсын. Осындай қазақ нақыштағы жаңа бренд дейді ғой. Брендтерден осы обязательно менікі емес қазақ нақыштағы болғанына не жетсін. Дұрыс айтасыз. Біздің кәдімгі осы бір не үлесім қосқым келеді, осы бар жандарға көмектескім келеді, менде қиналып жүрген жандарға, жастарға, қазіргі жастардың осы номерім бар, хабарласып, менен мына нелерді сұрағыңыз келсе, қалай бастасам болады деген, үйреткім келеді, көмектескім келеді. Ол кісі де құртай болса да бір өзінің алға қарай, құртай болса да жаңағы қаражаты болсын, айтыр үйіне құртай болса да жаңа несі болсын деген келеді. Табыс мақсаты. Сол табыс болса, ойлаймын, қатты жастар көп былай шетке шығып кетпейді. Әр нормада, әр кімнің өзінің сол. Дұрыс айтасыз. Қазіргі таңда енді өніміңізді сатып алушылар көп пе? Қай жақтан келеді сатып алушылар? Жан жақтан келеді. Жан жақтан сұранысады. Құрдасымның Қызылордадан алады, Павлодардан алып жатырмын. Қазақстанның түкпір-түкпірінен. Кешегі наурыздарда алғанда түрк әлемі алды, түрк әлемінің несі. Бакуден Азербайжандікі алды, мына нелерін мен қызыма деп. Олар үлкен сауапқа қалды деп ойлаймын. Әр тігісі сауап. Көз майыңызды тауысып, тіпті кестелеп те жасайды екенсіз сөмкелерді, байқап отырмын. Айтып отырмын ғой, осы мен тыныс аламын деп. Осы мен өмір, менің жалғас өмірім осы. Балдарымнан кейінгі, жаңа біреулер қазіргі заманына қарай ғой енді. Күйеуім, жаңа нем деп атады. Түсінем, жолдасы болғанға не жетсін? Қазіргі қамқоршы болғанға. Мен де кезінде қамқоршым болды. Сендім, жас болсам да сол үйге сенімділік білдіріп, сол жастайымнан жаңағы менің болашағым қандай болады деп ойлаған жоқпын ол уақыттарда. Күндегі күніміздің жаңағы қарбалас күн болып кетті сол уақыттарда. Жолдасымды көп емдеттім, жан жаққа апарып, мен оны тастап кеткен жоқпын соңғына дейін. Ол адам болмайтын болған соң енді амалым жоқ. Қандай ем болды, яғни ішімдікке бар болды ма? Ішімдікке көп не қылды. Сосын адам енді бірінші өзін жақсы көру керек дейді ғой. Мен өзімді көп ұмытқан екенмін сол уақыттарда. Сосын мына балдарымның болашағын ойладым. Жаманнан да жақсы болады деп манадан айтылып жатырмын ғой. Бұлардың әкелері жаман деп мен бұларға еш уақытта айтып көрген жоқпын. Жаман болса да араласып, батасын алып жатады. Ол ойлаймын бір кішіпейілдік адамның сана сезімінің
жақсы болу деп, ол әкем осындай екен деп, бала төмен түспеу керек деп ойлаймын. Наоборот, жақсы болып, может ол жақсы болып кетер дегендей. Тұрмысқа шыққан уақытта енді өрімдей жас қыз болған екенсіз, 18 жаста. Иә. Күйеуіңізбен ажырасқан уақытта қанша жаста болдыңыз? Қанша жыл отауластыңыздар? 15 жылдай ма оталастық. 5 жылдай. 15 жыл ішінде қызықта болды. Негізі қуаныш пен қайғы бірге жүреді деп айтамын. Ол кісілердің жаңағы жақсы болды, ата-енем де бәрі де жақсы болды. Әр заттың өз несімен. Менің сол жаңғыз ағам, сол шешем жаңғыз қалып, солардың көп уайымдап сөйттім. Сондай қиындықтар көп болды. Қиын жағдайға тап болған уақытта жаңағы айтып өтсіз ғой, ауырдым деп. Балаңыздың ең үлкені қанша жаста болды, ең кішісі қанша жаста? Үлкені армияға кетіп баратыр еді, кетіп еді. Присягасына барып келіп едім, баламның, ең үлкен балам. Сол уақытта қызым да күйеуге кетті. Бәрі қарбаласып кетті. Кішкентайым 2-ші класс болды. Сол уақытта. Содан кейінгісі 5-ші класс болды. Мына 2 қыз оқуда болды. Лицейде. Сау болсын, сол уақыттағы Қарақияның колледжінің директорлеріне көмектесіп, қыздарымды сол айына 10 күннен жіберіп тұр. Адамның өзінің жақсы болғанына қарай ғой. Сол бір қызым повар болды сол жерде, тігіншілігі. Өздерінің болашағында нанын тауып жейтін, құрттай болса да. Мамандықты игерді, мамандық. Енді айтып жатсыз ғой, өмірде түрлі жағдай болады. Қиындықта, қызықта, бірде қуанамыз, бірде қайғырамыз, жылаймыз. Басында проблемасы болып шешімін таппай жүрген жандарға, қолын бір сілдеп, қойшы осы дейтін адамдарға не айтасыз, не айтқыңыз келеді? Адам бірінші өзіне сенімді болу керек. Алла тағала жаратты ма, жақсы адам болып келдің бе, жақсы адам болып кетуің керек. Соған ұмтылыс болу керек. Өзіңнің жаңағы ішкі дүниең бай болу керек дейсіз. Иә, бай болу, кең болуың керек, сабырлы болуың керек. Өзің мықты болсаң, сенімді болсаң, Алла тағаладан тек жол сұрап, ойлаймын, әр адамның күту керек, сабырлы болу керек, күту керек. Тек ана бір затқа қадалып қалу емес, басқа да зат істеп көріп, басқа да шұғылданып, басқа да жұмыс іздеп қарап отырмау керек деп ойлаймын. Тек кредит алып, тек жүгіріп кредит алу емес, обязательно машина алып күшті болып кетуіміз, жаяуда жүріп жатыр осы уақытқа дейін. Ойлаймын, мен адам бірінші өзіне байланысты деп ойлаймын. Адам кішіпейілі болу керек, үлкен кісілерден сұрау керек, не істесем болады деп. Обязательно қазір психолог, жаңағы ойбай, анау деп. Бәрі ақша болып кеткен, көрдіңіз ба? Көрдіңіз ба? Бәрі ақшаға тіреледі. Содан адам мынандай, мен айтып отырмын, мадан бері жаңағы құрттай бір нем ашылса, сол жаңағыдай қателесіп жүрген, жаңағы осындай жол іздеп жүрген, осындай бір көмегім тигізгім келеді. Әрі мотивация осындай болып, бейт, сөйт. Мен ақыл емес, менің де бір үлесімді қосып, бір адамға болса да көмегім тиіп, сол жұмыс жасап кетсе, сол нанын тауып жесе, соның өзі бір дүние. Керемет. Қиын сәттерде күшті мотивацияны қайдан аласыз? Алла тағаладан. Алла тағаламен айтып отырмын, Алла тағаладан күш аласың. Өзіңнің бойыңдағы мықтылықтан. Манағы жолда келатқан әр сабақтың өзі мына адамға күш жігер береді екен. Соның бәрі сабақ болып тиеді екен. Сіз ойламаңыз тек нәзік болып қалу деп. Жоқ, ол адамның мақсаты болу керек, сол мақсатқа жетуің керек. Қалайда жетуің керек. Немес, салыстыру емес, мен анандай болуым керек, мен мынандай, ода емес. Адамның мақсаты болу керек, сол мақсатқа жетуіңіз керек. Тек жалғыз повар болу емес, басқа да үйде жасап көр, соны сатып көр, соны бүйтіп көр. Жалғыз ол болмай жатса, осы мен сияқты ойлаймын, мен сияқты адамдар бар шығар деп ойлаймын, көмектеседі. Маған өзіме де сол
айтып отырмын ғой, біздің чаттарымыз бар деп, бір-бірімізге көмектесеміз, керегіміз тегін. Біз ақшаға сатпаймыз көп затты. Мысалы, мына зат сатамын дүниемді, бірақ өзімнің білгенімді де басқа үлкен кісілерге айтып, осылай көмектесіп, сол мен танымаймын. Олар қазір менімен қандай осы 8 жылдың ішіндегі байланыс деген керемет. Кәдімгі мына неге кіргеннен бері мына әлемге мен бөлек кәдімгі өзімді сезініп, өзімді айтайын дегенім, ана болған соң Алла тағала уже сені ана қылған соң, сен уже бәріне мұғалім да боласың, психолог та боласың, жаңағы не қыл дейтін еді, ана да боласың, мана повар да боласың, тігінші де боласың, бәріне де мына әйел адамның мойнында екен. Мысалы да, ол өзіңе байланысты. Өзің сондай қылғың келе ма, боласың. Кіші боласың, басқа боласың, үлкен боласың. Үлкен кісілерде сұрап атады, мен не істесем болады екен бейт. Апа, тіратырыңыз бүйтсең бола ма? Сол адамдың бабын тауы менікі. Той болайын деп атқанда да, сумка тігіп атам, сол кісіге біреуін подарка беріп жүрем. Мәз болып қалады. Біреу алып атса, соған қосып, тағы қосымша бірдеңе беріп жіберіп отырам, мысалы. Ол адам өзіне байланысты. Ол жаңағы алдап солдап без, адамның көңілін аулау. Өзің кең болсаң, аржағы көңілден су ішеді. Сол сияқты адам көзі ашық болу керек. Қазір жастарға көп, мына телефонның өзі де жетеді, мысалы. Ешкімді алдамаңыз. Алдасаң алдыңнан шығады ол сірә бір. Айтып отырмын ғой, мына жолды бекер Алла тағала салмаған. Өзі жол берді ма, сен уже соған бекем болуың керек. Мен жаспын, мен бүйтіп жүргім келеді, мен бүйтіп сыланып, бүйтіп. Ода емес. Ойлауың керек. Бала шағың болды ма, уже ойлануың керек. Ол обязательно жаңағы үйде отырып қалып, жаңағы. Мен осы уақытқа дейін білмеймін, енді қатты өйтіп жаңа киініп алып, боянып, бүйтіп жүрген жоқ, мысалы. Ол менің мақсатым емес. Менің мақсатым, міне, өзімді әрі балдарыма да, әрі жастарға да, әрі осы бір пайдам тигізу, бір жанға. Маған сол уақыттағы көмектескен жандарды танымасам да, соларға барсын деп тілеймін сол уақыттағы. Балдарым ораза ұстағанда да айтып атам, сау болсын, өзімнің шетпе, еш уақытта. Сол жерде мен бір күшті қылуым керек, қай уақытта да. Қай жерде болса да, ол жалғыз шетпе емес, бар жақта да. Өзенде де бар, сау болсын, шақырып бақытты отбасы деген не бар. Сода да шақырып дариға апа, көрсетіп кетіңізші деп. Алла берсе, ояққа да барам. Дәстүрлі аналары бар, соларға да бір шай беруім керек, Алла берсе. Сол кісілердің де батасы, көбіне үлкен кісілерден бата алған жақсы. Кішіпейіл болу керек мына жастар жақ. Қарайым, кейде жаңағы таксидегі жас балдар, жас нелер, сау болыңыз, клиентіңіз көп болсын деп батамды беріп атам. Тегін бата деп ойлаймын, ол адам ойланып қалады. Мана менің апа отырып еді, осындай жарқырап. Сөйлеп отырам ғой мен. Мына балдарым айтады, то мама таксиге отырғанда сөйлемеш дейді. Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Ішіңдегі дүниені шашқанға не жетсін? Барыңды біліп отқанда жасырмағанға не жетсін? Дұрыс айтасыз. Сізге көп-көп рахмет, осылай ақтарылып бар оқиғаңызды айтқаныңызға, сұхбат бергеніңізге, студиямызға келгеніңіздің өзі қандай біз үшін. Сізге көп рахмет. Ісіңізге табыс тілейміз. Денсаулығыңыз мықты болсын. Осылай жарқырап, жайнап, көпке үлгі болып, мотивация беріп адамдарға жүре беріңіз. Бұл Айтарым бар жобасы, құрметті көрермен, YouTube арнамызға тіркеліп, лайк басып, пікір жаза етіңіздер, жан-жаққа таратыңыздар. Қоштаспаймыз. Келесі жүздескенше.